қарттар үйлеріне жаңа стандарттардың енгізілуіне байланысты қараусыз қалған қариялардың күтімі жақсара түсті. Сонымен қатар қабылдау тәртібі де өзгерді. Павлодар облысындағы аталмыш мекемелердің қызметкерлері қарияларынан безінген отбасылармен келелі әңгіме жүргізіп, соңғы жарты жылдықтарда үш адамды туыстарымен қайта қауыштырды. Соған қарамастан барар жер басар тауы қалмай, тығырыққа тірелген қарттардың қатары әлі де азаймай тұр. 90 жастағы Ораске Ахметова қарттар үйіне ауылдан келген. Ақжаулықты әже келіннің күңкілінен қажыдым дейді. Келін баласына масыл болмай, жанына таянышты осы жерден іздепті. Келіні осы шығанның қызы дейді. Анау бала жындан жүріп алып қойған ғой. Қарамайды. Енді бұлайша мама мазар жүрет. Оны өзіңе үші басын жұп бермесе отырама қырғызы болып. Қартайғанымда. Сосын оларға рахмет айттым, қарақтарым рахмет, мен сені көп білмеймін. Соны бір келіншек балдыр осын жақып тұрсыз. Забира Дүйсенбековада қартайған шағында жалғыз қалғандардың бірі, төрт баласы бар азаматқа күйеуге шыққан. Үйдің ұйытқысы болуға тырысқанымен балалар жақтырмапты. 20 жыл тұрған күйеуіммен тұрып аттым. Бірақ балаларына, өзіне, енемді жақсы күттім, жолдасым, сосын және балалары бәрі маған енді осы үйден ығыстыруға мәжбүр болды, ығыстыру әрекетті жасады көп деген. Әрқайсының тағдыр талайы әрқилы өрілген, тек қайғы мұңдары ғана ортақ, бауыр еті балалары тастап кеткен. Галина Шыраволкова да 70-тің бел ортасында жалғыз қалды. Отағасы дүние салғанда қызы пәтерін сатып Германияға тайып тұрған. Олым 54 жасында ауырып өлді. Есірткінің шырмауына түсіп, көз жұмған немерем 24-те еді. Жападан жалғыз өлгім келмейді. Павлодарлық қарттар үйінің қызметкерлері тастандылардың туыстарын іздеуді доғарған емес. Сүбелі еңбектері де нәтиже беріп отыр. Кейбір қараусыз қалған қарттарды туыстары бірнеше жылдан кейін келіп, қайтадан алып кетеді екен. Согласно закону о браке и семье, неке және отбасы заңына сәйкес балалармен жақын туыстары ата-әжелерін күтуі тиіс. Егер қарсылық танытып жатса, алимент төлеуге міндеттеледі. Қарттар үйінің бүгінгі мақсаты жағдайды жақсартумен шектелмей, жалғызбасты қарияларды туыстарымен қайта табыстыру, бар салмақты мемлекеттің мойнына артып, тамырын безгендерді тәубеге келтіруде әлеуметтік қызметкерлердің еңбегі зор. Рымбек Қабиден, Ербол Әбішев, Арман Екубов және Алексей Амельницкий, Павлодардан.